Армысыздар, ардақты көрермен, бұл еліміздегі ең пайдалы бағдарлама «Бірге таңдаймыз». Бүгін біз жаз мезгіліне арналған сәнді тюрбан тігіп, өріктен тосап пен джем әзірлейміз. Сондай-ақ шомылуға арналған құралдарды «Бірге таңдаймыз». Біздермен бірге болыңыздар, арна қосыл болсын. Жаз еңбек демалыстарының, саяхаттың және күлімдеген күннің, таза ауаның және шомылудың маусымы. Шомылу демекші, бұл осы мезгілдің ең рахат сәттерінің бірі. Шомылуды бәрі де жақсы көре, талайда өз денсаулығына зиянын тегізбей, дұрыс шомылудың ережелерін біз бәріміз жақсы білеттеп айталмаймыз. Қауіпсіздікті сақтаудың бірден бір жолы шомылу құралдарын дұрыс таңдау. Ол үшін ортаға алғашқы қонағымызды шақырым келіп отыр. Екі баланың анасы, сүйікті жар, өзі Гауқартас Нұрал келіп отыр екен. Гауқартастан сұрайық. Алло, қайырлы. Ой, алло. Сәлематсіз ба, Гауқартас. Қайырлы күн, қош келдіңіз. Рахмет. Көңілгеніңіз қалай? Жақсы, керемет. Сізді көргеніме қуаныштымын. Рахмет, үлкен. Сізде әдем болып тұрсыз. Гауқартас, қазір енді жаз мезгілінде нағыз балалардың, өзіміздің шомылатын кез келді. Үйде балалар есік алдында не болмаса бассейнге барып шомылып тұра ма? Әрине барып тұрады, бірақ осы сезон енді осы бірге таңдаймыз арқылы, бірге таңдап шомылу құралдарын, сосын шомылуға барамыз. Бал ұлыңыз, ебімаса қызыңыз демалысқа барған кезде қандай құралдалады? Киетін жилеттер алама, не болмаса мынандай домалақ жаңағы? Енді әр түрлісі бар, үйде көбінесе мынандай жилеттерді қолданамыз. Олар кішкентай осы 2-3-4 жасқа және одан да үлкен жастарға арналған болады. Бұл түрі кішкентай 2-3 жасқа арналған, балаға арналып жасалынған жилет. Бұл ең бастысы таңдаған кезде оның несі сапасы жасалған құрал ПВХ-дан жасалынады. Ол поливинил хлорид деген материалдан жасалынады. Оны таңдаған кезде, және де оған мән беретін жай, осындай клапандары көп болу керек, бөлек-бөлек. Мысалы, мойнында, арқасында, шеттерінде көбінесе не ғұрлым көп болса, соғұрлым ол жақсы болады. Егер де бір жері жарылып қаса, басқа жерлерде баланы сақтап қалу қауіпсіздігіне байланысты. Керісінше, жаңадай ашылатын нелер көп болған сайды, ол ашылып кетіп балаға, жері шығып кетіп қауіп тудырмай ма? Жоқ, ол енді мысалы мұна жерінен тесіліп қаса, ол басқа жерлері ұстап қалады баланы. Яғни мұнаның барлығы бөлек-бөлек үрілген дейсі қой? Я, мысалы мойны бөлек күрленеді, арқасы бөлек, мысалы шет жағы, алдыңғы жағы бөлек үрленеді. Соған байланысты және де осындай жилеттерді таңдаған кезде оның ремешоктары дейт, ол қалым болу керек, және сапалы, жақсы жабыстырылған болу керек. Шығып кетпейтін дей болу керек. Және де осы тігістері баланы денесін ауыртпайтындай болу керек. Және тұзды суға түскен кезде баланың денесі жарылады ғой. Сол кезде мынандай жарақат алуы мүмкін, егер де сапасыз шеттері шығы, бір тігістері кедір-бұдыр болатын болса. Материалын қандай дегеніңіз тағы? Поливинил хлоридтан жасалынады. Поливинил хлоридтан жасалынады. Хлоридтан. 3 жастағы, 4 жастағы, 2 жастағы балаларға кидіруге болады. Негізінде 1 жастан асқан балаларға осындай кішкентай круптарын ішінде аяқтарын салып қоятын не болады? Отырғысып қоятын. Олар арқаларын ұстай алады, және де шомылған кезде ыңғайлы болады. Отырып, шомылып жүруге суға. Және де осыдан да кішіректері болады. Аха, осындай. Хабарласқан көрерменіміз бар екен. Алғашқы көрерменімізді тыңдайық. Алло, қайырлы күн. Алло, қайырлы күн. Сәлематсіз ба, тыңдап тұрмыз сізді. Я, тікелей эфирдесіз.
Менің жасым 14-те болады. Мен бассейнге барғанды жақсы көрем. Мен өзім жүзіп білмеймін. Қандай баллондар мен қолданғаным жөн? Қандай баллондар? Жүз алмайсыз ғой, иә? Иә. Жақсы. Қазір қандай баллондар? Суға шомылуға барған кезде қалтықлар бар ғой кәдімгідей аппақ. Сонымен шомылып көрдіңіз ба? Қолыңызға байлап. Жоқ. Көрмедіңіз ба? Қазір оны да айтып береміз. Көп рахмет сұрағыңызға. Иә, Кохартас, сіз өзіңіз қалтық пайдаланып көрдіңіз ба? Мындай баллондардан бөлек. Аппақ қалтық шомылуға барған кезде арналған құрал. Аппақ жаңағы. Денеге қойып аласың, қолыңа ба пенопласт. Иә, пенопласт. Қолыңа қойып байлап алуыңа болады. Сөйтіп жаңағы ичке жүзсең болады. Не болмаса ішіңе жабыстырып аласың, байлап қоюға болады. Ол ұстап тұрады, ол ешқайға кетпейді жаңағыдай судың астында, ол жаңағыдай нығыздалып, ішіңе жаңағыдай жақсы ұстап тұрады, иә? Көрдіңіз ба ондайды? Көрдім. Ыңғайлы болды ма? Ыңғайлы енді. Өзіңіз шомыла аласыз ба? Өзім жүзіп білмейсіз. Иә. Сол жүзіп үйрену керек. Менің ойымша, сіздің сұрағыңызға сол жүзіп үйренгіңіз келсе, 11 жастасыз ғой, жүзіп үйренгіңіз келсе, ең кереметі сол пенопласт. Қалтқы дейді, пенопласт дейді. Өте тез оңай үйреніп аласыз. Ішіңізге бөлек кішкентайын, сосын мына қолыңызға бөлегін пенопластты алып, төрт бұрышты қылып, оны қолыңызға жақсылап нығыздап орап аласыз, шық бетпес үшін. Және жүзген кезде итше жүзе бастайды ғой ең бірінші. Соны үйреткен кезде сондайдан бастау керек. Оп-оңай. Ең бірінші. Ал енді мынау біздің баллондарымыз, ол кішкентай балаларға арналған. Мынандай жилеттер ол бөпелерге арналған. Қолға тағатын на рукавник дейді. Оны да үрлеген кезде бірінші үрлеп алмаймыз. Оны қолға кигізіп, қолын қыспайтындай жағдайға жеткізіп үрлейміз. Және де баллондарды үрлеген кезде 20% бос қылып үрлеу керек. Өйткені ол күн сәулесі қыздырған кезде осы баллондарды, ол одан самайын ауа көбейеді де баллон жарылып кету қаупі бар. Жақында ғана енді әлеуметтік желіде бір көңілгейді түсіретін бір видео көріп, жаңадай осындай баллонды киіп алған бала, бір-екі минуттың ішінде бір атанасы сыртқа шығып кетіп еді, баллонда отырған бала аударылып кетіп, жаңағыдай сәл болмаған кезде жаңағыдай бір қауіпті шарға тап болатын еді. Сондай жағдай болмас үшін, мысалы, таңдаған кезде баланың беліне қатты қысып тұрмайтындай болу керек, және де қатты бос болмау керек. Өзінің қолдарына күші мысалы, айналасы келетіндей таңдау керек, айналасы осы диаметрі. Және де айтып кетсек, мынандай түрлері болады. Ол кішкентай бір жастан екі жасқа арналған. Оларды осындай шиқылдағы нелері бар, баланы көңілгейін көтеріп, осындай әртүрлі мультиктардан, нелерден жасалынған әдемі түрі, бірақ та ол ең бастысы оған мән бермеуіміз керек. Ең бастысы оның сапасына мән беруіміз керек. Мынандай тігістері, шеттері барлығы тегіс болу керек. Баланың аяғын жарақаттамайтындай. Қажамайтындай. Және де мынандай ұстайтын жерлері болу керек. Кішкентай бір жастағы балалар, өйткені олар әлі кейбіреуі жүзу біледі, кейбіреуі жүзу білмейді ғой. Иә, бөпе ғой енді бір жастағы. Тіпті ол екі айлығынан, үш айлығынан анасы бассейнге апарып жүрсе, ол бала автоматты түрде ол кішкене болса да білетін болады. Ал енді, ондай балаларға мойындарына мынандай осындай күріктер болады, сондай несімен, ремешогімен сондай таңдаған жөн. Мойында киіп қоятын. Иә, мойында киіп, баланы кішкентай кезінен төрт айлығынан шомылдыруға болады баланы. Кейбіреуі туғаннан, мысалы, шомылдыруға бассейнге апарады ғой, сол кезде сондай арнайы сатылады. Біздің енді қазір көріп отырған ата-аналарда өз кеңесімен бөлісе екен деймін, өйткені осы ретте хабарласқан көрермен бар, тыңдайық. Алло, қайырлы күн. Сәлематсыз ба, тыңдап тұрмыз сізді. Ау. Иә, сәлематсыз ба, тікелей эфирдесіз. Нұргүл, қалай? Сәлематсыз ба, тамаша, жақсы әпке. Өздеріңіздің қалдарыңыз қалай? Осы Астанадан хабарластыр едім. Иә. Жақсы, жақсы жаным. Бүгін менің бір немерем 5-ке толып отыр еді. Ой, құтты болсын. Ләйән. Соған 5 жасар қыз баладарға мынаның ішінде лайықтысы қайсысы болар екен?
Немереңіз беске толып жатыр. Үлкен бір елдің азаматы болсын. Ең басы еш. Амин, айтқаныңыз келсін. Дені сау болсын, ауырмасын. Ата-анасының, ата-әжелерінің көз қуанышына айналсын. Рахмет, жаным, рахмет. Көп рахмет сізге де. Аха. Енді атасы, әжесі, атасы, әжесі ол немерелеріне қуантып сыйлық жасағысы келіп тұратын. Жағдай бассейнге апарып, шомылдырайыншы қазіргі біздің Астанада болсын, Астанадан хабарласып отырған көрермен оның үстіне әдемі жерлер өте көп орындар жаңағыдай. Ашылып жатыр. Бассейндер, ашық бассейндер. Жаңағыдай аспан, жаңағыдай аспан ашық, жаңағыдай ешқандай бассейн 5-ші қабаттарда. Енді ондай жерлер өте көп. Астана маңайына да шығады. Иә, ондай жерге барған кезде қолданатын шомылуға арналған құрал. Енді ол әртүрлі, енді мысалы мынандай да болады, 5 жасқа енді денесі сыйса болды ғой, өзіне ыңғайлы болып, өзі ата әжесі біледі ғой қандай баланың енді несі. Денесі. Мен ойымша, жилеттер де болады. Жилеттер әдемі келетін секілді. Иә, қыз балаға, міне қараңыз шапай. Мынаның үлкендеу, мынау енді сәл кішкентай, 3 жасқа арналған, иә, мына көріп тұрсыз. Размерінің өзі кішкентай. 4 жасқа арналған. Ал енді 5 жастағы немереңізге сәл де болса бір размерін үлкендеу алып, мынаның барлығын жақсылап үрдіртесіз апа. Мынаның бөлек-бөлек үрілгені мынау. Біреу ашылып шығып кетсе, міне қараңыз. Мынау ашылып шығып кетсе, мына қалғандары бөлек үрілген, балаңызға қауіп төнбейді. Міне көрдіңіз ба? Және таңдаған кезде мынандай клапандарына мән беру керек. Оның ішкі клапаны және сыртқы клапаны болады. Ішкі клапаны егер де мынан бала өз қолымен ашып жерсе, жер шығып кету мүмкін. Сондықтан ішкі клапаны бар таңдаған жөн. Және де шомылған кезде жүзуге өте ыңғайлы. Егер 5 жастағы бала енді жүзем деп жағдай талпынып жүрсе, оған өте жақсы желет. Кейбіреулер болады, мойындары болмайды мынандай. Бөлек мойындар болмайды, онда бала бұлай артқа қарай аунап кету мүмкін. Осында мойыны бар алған жөн. Және мойынды ауыртпайды. Иә, мысалы артқа шалқайған кезде де. Иә, жатуға былай суға айналып. Судың өзі көтеріп тұрады ғой. Ал енді мынандай біздің домалақ шомылуға арналған құралымыз, ол жүзуге бала талпынса, аса мүмкіндік бермейді. Өйткені оның өзі осының ішіне кіріп алады да, тек тікке ұстап тұрады, қолына ұстап қана. Ол енді бір кішкентай бөпелерге ваннаның ішіне салып қойғанда болмаса, оның өзінде де сіздің қарауыңызбен болу қажет. Айттым ғой, 1-2 минуттың ішінде ата-анасы сыртқа шығып кетіп еді, мына домалақ құрал аударылып кетіп, баланың басы суға түсіп кеткен болатын. Сондықтан сәл болған кезде балаға жағдай, құдай сақтасын, сондай жағдай болмасы үшін міндетті түрде ата-ана баласын қарап, ваннаға салғанның өзінде сіздің қарауыңызбен болу қажет. Ал мынандай дүние қанша аударылса да, баланың денесін бір қалыпта ұстап тұрады. Өйткені мынаған аяғы астында, денесі үстінде тұрады ғой. Аударылған кезде бала өз-өзін жаңадай көтеріп алмауы мүмкін, қиналады. Ал егер де бала кішкентай болса, тіптен қиналады. Ал егер де мынандай не болса, жилетка, онда жүзуіне өте ыңғайлы секілді. Иә, қорқатасыз. Енді тағы да бір таңдайтын, сапалы сапасын таңдайтын тағы да бір себептер бар. Ол егер де асықпасаңыздар, бір күн бұрын сатып алып, оны үрлеп қою керек. Егер де бір күн ішінде жері шығып кетсе, ол заттың сапасы төмен екенін, және де оны 14 күн ішінде барып орнына ауыстырып, тегі болса ауыстырып алуға болады. Бір тесігі болады. Иә, тесігі болса үйге барып бір күн үрлеп қою керек. Ал егер де біз көбінесе суға баратқан кезде есімізге түседі ғой, алу керек, немесе сол жерде сатып тұрады бір қызықты нелер, сол кезде оны суға батырып былай тексеру керекпіз. Егер де бұның желі шықса, көпіршіктер шықса, бұнда бұл ішінде несі тесігі бар деген, міне былай көрдіңіз ба? Міне көрдім. Сапасыз былай желі шығып көрініп тұрады. Көрсетейік қазір көрермендерге. Иә, баса беріңіз. Міне көпіршіктер шығып жатыр, яғни үйге келіп тексеріп көруге болады. Қолыңызда чегіңіз болса, бассейнге суға сразу үрлеп алып тексеруге болады. Осы ретте ақпарат айта өтейін. Салқын тию шомылу кезіндегі кең таралған қолайсыз проблема. Бұл жайлы әсіресе буын ауруларымен ауыратын немесе тұмауға жиі шалдығатын адамдардың ойлануы керек. Себебі теңіз суы қарапайым өзен суына қарағанда тұщы, денені тез салқындатқыш келеді.
ал жағалауға шыққаннан кейін әбден сүлгімен сүртініп құрғақ киім ауыстырыңыз. Және де сізге өзенге, құрдас, өзенге шомылған ұнай ма, әлде теңіздің суына шомылған ұнай ма? Әрине теңіздің. Ашшы келеді ғой. Жағандай, сонда да ұнайды ма? Иә, ұнайды. Ең басы, иә, оның пайдасы өте зор. Бізде мына Алакөлде, Қазақстандағы Каспиге барып, жаңағыдай шомылуға қазір нағыз сондай бір кезең болып тұр. Маусымы болып тұр. Тіпті кейбір жастар үлкен болса да шомыла алмайтын жандар бар. Неге шомылу үйрене алмай жүрсіз, үйренбей жүрсіз? Сол бір батылдық жетпей жүр. Мынандай үстіңізге жилетті киіп алып? Иә, ондай мен шомыласың ба әрине. Бас-бастан, а, ондай шы. Балаларыңызбен бірге. Үлкен кісілерге арналған жилеттер бар ма? Болады, үлкендерге арналған. Пенопласта олай қойып қояды ғой, екі жағына тігілген. Енді кімдерде, сіздерде қалай екен білмеймін, өз басымды бірінші сыныпта суға кәдімгі лақтырып жіберіп солай үйреткен. Содан талпынып, дана тырбаңдап жаңа итше жүзуді үйренгем. Өз басымда солай өтті. Менің ойымша балаларды кішкене қорықпай жаңадай үпілемей. Иә, мен ойлаймын, әйінде сіздерге жаңадай жанашырлық танытпау деген сөз емес ол. Баланың тез үйрену үшін, еті тілуші болу үшін бірден өзін жаңадай суға қарауыңыз, сіздің әрине бақылауыңызбен бірге болу керек. Баланы сәл бірден суға жаңадай тастап жіберсеңіз, бала өзі жаңадай талпынып суға жүзуді үйреніп келетін секілді. Құрдас, көп-көп рахмет. Рахмет сіздерге. Иә, мынандай құралдарды, шомылуға арналған құралдардың түрлерін бірге таңдадық. Оның қандай материалдан болу керек екенін, қыз балаларға, ер балаларға, кішкентай бөпелерге қандай түрін алуға қажет екенін жақсылап айттық. Сізге көп рахмет. Рахмет сіздерге де. Иә, жазғы демалыста жақсы-жақсы демалыстарыңыз көп болсын. Әмин. Сізде жақсы демалып келдіңіз. Көп рахмет. Иә, жақында біз демалысқа шығамыз. Иә, құрметті көрермен, бірер минуттан соң өріктен тосап пен джем әзірлейміз. Бізбен бірге болыңыздар. Аздаған жарнама. Ұялтты арна көрермендері, бұл «Бірге таңдаймыз» бағдарламасы. Бүгін барша біздің көрермендерімізге жұма мүбәрәк болсын дегім келеді. Бағдарламаны әрі қарай жалғастырайық. Қазір теледидарды қосып отырған, бізді тамашалап отырған әрбір қыз келіншектің алдағы уақытта банка жабу жоспары бар екені рас, иә? Ал банка маусымына арналған кезекті кеңес, біз бүгін өріктен тосап пен джем әзірлейміз. Оған не қосамыз? Оны қалай жабамыз? Қалай әзірлейміз? Осы жайында барлығын жақсылап тұрып айтып беретін бізге Динара Қалымбетова деген аруымыз келіп отыр. Динарадан сұрайық. Алло, бүгін маған не болды? Алло, қайырлы күн, сәлеметсіз бе, Динара? Қош келдіңіз. Қайырлы күн, сәлеметсіз бе, қош келдіңіз, түрлетіңіз, Динара. Мен автоматты түрде көрермендердің хабарласқанын күтіп тұрған секілдімін бар ғой. Алло, алло. Бірінші келген Гауһар Тасқа да сізге де қайырлы күн деп айтудың орнына бірден алло деп, не болмаса таңертеңнен бері бірнеше телефонға жаңадай жауап бергеннен кейін ба автоматты түрде алло деп айтқым келіп тұр. Динара, сізді көргеніме қуаныштымын. Мен де өте қуаныштымын. Өте шын айтсам, сағынып қалдым. Студияны шын айтсам, уже көп болды шықпағалы. Біз де сізді сағынып қалдық. Қайда жүр екен деп ойласақ, иә. Жоқ, барлығы жақсы. Демалысқа кеткен жоқсыз ба? Жоқ, демалыс. Енді барып үлгерген жоқсыз ба әлі? Жоқ, әлі үлгерген жоқпыз. Динара, бүгін енді бізде тосаптың маусымы, тосап туралы көп қырсырларды айтамыз. Қазір құлпынайдың маусымы, шиенің маусымы. Үйде отағасы, отбасы қандай тосапты ұнатады? Құлпынайдың тосабын ұнатамыз. Балаларыма шейін құлпынайды жақсы көреді. Қантығы, тәп-тәтті. Және өрікті де өте қатты ұнатады. Әсіресе оның тосаптың ішінде дәнегі мен жүрсе, оған талас болады біздің үйде. Сондай ма? Қантың көп саласыз ба, әлде сәл балаларға бетіне бөрткенде шықпас үшін? Жоқ, қантын көп салмаймын. Аз ғана. Барлығы, иә, норма бойынша саламыз барлығы. Банк жауап үлгердіңіз бе? Жоқ, енді бастаймыз. Енді бастаймыз, иә? Қазір ораза айы, ауызашар. Дұрыс айтасыз. Қазір тіпті бақшаның енді оңтүстік жақта тіпті бақша егіп үлгеріп енді анау алып жатқан адамдар бар. Сондықтан менің ойымша өрік, құлпынай,
шие, таңқурай, шие, нағыз дұрыс айтасыз, компот жасап, джем жасап, банкінің жабатын уақыты да келіп жетті. Ай, осы бүгін өріктен біздің қыздарымыз қалай қылып банкі жабады екен? Қазір өздерінен де сұрап көргім келеді. 55-37-76 байланыс нөміріне хабарласыңыздар, біз сіздерді күтеміз. Міне осы ретте хабарласқан көрермен бар. Мүмкін өз әдісімен бөлісіп қалар. Тыңдайық. Алло, қайырлы күн. Тұраймыз ба барлығын әлде? Жоқ, ортасын бөліп салдыңыз. Алло, сәлеметсіз ба? Тікелей эфирдесіз, тыңдап тұрмыз. Алло, сәлеметсіз ба? Я, тікелей эфирдесіз. Бүгін бізде тақырып осы өріктен джем және тосап жасау. Яғни варенье жасау және джем жасау. Сіздің кеңесіңіз бар ма, әлде қояр сұрағыңыз бар ма? Тыңдап тұрмыз сізді. Қайда кетіп қалдыңыз? Үзіліп кетті. Жақсы, байланысымыз үзіліп кетті. Тағы да хабарласып, мүмкін сұрағын не болмаса кеңесімен бөлісіп қалады. Менің ойымша қыз келіншектердің барлығы экран алдында отыр деп ойлаймын. Қант қантымен, мешок мешокпен дайындап қойған шығар, қап қаппен ойын нанып пісіремін, нанып қайнатамын деп. Ал ендеше бүгін өрік тосаудан жемізді бастайық. Бастайық. Оның үстіне экспоның кезінде жан жақтан туған туысқандар. Иә, астанада барлығы келіп жатыр. Шыны керек, біз оларды күтіп жүрміз. Иә, экспомен өте қуаныштымыз. Бүкіл туыстарымыз қатты экспоның арқасында көріп қауышып жатырмыз былайша айтқан кезде. Сонымен қатар мына Оразаға келіп тұр, енді Қазақстанымыз енді абыроймен бәрін атқарсын деген ойдамыз. Бір күн қалды. Иә. Әні міне дегенше Оразаның уақыты да, Рамазан айтының кезі де, айы да бітіп қалды. Енді бұйыртса, енді Оразадан кейін түстің кезінде бестің шайын ішу басталады. Сол кезде нағыз үстелімізде тосап, варенье, джем тұрса қандай керемет. Жаңадан, бақшадан келген өріктерден, иә? Ендеше, Динарау, бастайықшы? Бастайық, енді... Бізге апельсин не? Апельсин... Бүгін біз тосап қайнатамыз. Тосапқа апельсин цедрасын, лимон цедрасын қосса да ол ерекше дәм берді. Және бұның ішінде С витаминдер бар ғой, өте көп. Ол тосаптың ішінде жүрсе де, ол нұр үстіне нұр болады шын айтқан кезде. Балағасын көрермен бар, тыңдайық. Ал, тыңдайық. Алло, қайырлы күн, сәлеметсіз ба? Тыңдап тұрмыз сізді, тікелей эфирдесіз. Алло, сізбен сөйлесіп тұрып, барамалымды тартып алайын. Иә, тыңдап тұрмын. Сәлеметсіз ба? Тікелей эфирдесіз. Менің есімім Тамнұр. Айнагүл, Аягүл. Таңнұр. Таңнұр. Таңнұр бізге тұрақты көрерменіміз, иә, көптеп хабарласып отыратын көрерменіміз. Таңнұр. Сәлеметсіз ба, Таңнұр? Қайырлы күн, көңіл күйіңіз қалай, Таңнұр? Жақсы. Сізде біздің бір тұрақты қонағымыз секілді тұрақты көрерменімізге айналдыңыз. Иә, бүгінгі біздің тақырып қалай сізге? Өте жақсы. Сіздердің осы бағдарламаларыңыз өте жақсы. Қазақстандағы ең пайдалы үйде тосап джемдер жасап тұрасыз ба? Иә. Қандай жемшелектерден жасайсыз? Шие, клубника, алмадан жасаймын істегенде. Қантын көп қосасыз ба? Біз секілді, Динара ханым секілді, мынау лимон цедрасын, апельсин цедрасын қосасыз ба? Иә, қосамыз. Сіздің өзіңіздің бір біз білмейтін тәсіліңіз бар ма? Бұл ең бірінші жасап жатқан жем, өріктің жемі. Көп жағдайда, мысал үшін көп дайынан кезде мисырап күн өткізуге де болады. Үй жағдайында блендермен қолдануға болады. Блендер болмай жатқан жағдайда, оны теркамен өткізіп алуға да болады өрік. Енді бұны аламыз да, біз қайнатамыз. Қантын мөлшемінен салып. Кастрюльге салып қойып. Иә, қазір. Жақсылап тұрып, бұрқылдатып қайнатамыз ба? Қайнатамыз. Бірінші бір қайнатамыз, осын жай қоямыз. Қасын аласан. Тіпті пирог пісірген кезде, тортқа да,
мынау жаңағы булочкаларға, булочкаларға тәтті ортасына да салуға болады. Және осы апельсиннің цедрасын, лимонның цедрасын мынау асқабаққа, асқабақтың пирогы бар ғой, соған салса да өте ерекше дәм береді. Өте ерекше дәм. Жалпы кулинария дейді ғой, соның барында қосқанда ерекше. Апельсинда, лимонда, цедрасы, кішкене, осы қазір күн ыстық қой, кішкене өзіміз үйге сок жасап, солай қош жібесек те қандай керемет, мұзға араластырып қой. Компотты жасаған кезде не қосасыз, мысалға өрік? Өрік, кепкен өріктер болады ғой, алма мен өріктермен бірге міндет түрде кішкене апельсиннің несін қосып, анар болғанда анарға дейін қосып жіберемін. Қандай керемет. Анау жалбыз қосасыз ба? Жалбыз қосам. Жалбызды төңкеріңіз. Мауымыз жүрген. Мауымыз бір қайнады. Енді қазір біз оны астын жай қоямыз. Енді бұл қиынды тосамызға кірсек. Қайнай берсін. Қатты оты қатты емес пе? Сол жай қойдың астын. Мау деген бір жақсыз. Ыстық екен бізде кастрөліміз, абайлаңыз. Но тосапқа ғой. Иә, ол тосапқа. Оп. Хабарласқан көрермен бар, тағы да тыңдап көрейік. Алло, қайырлы күн. Алло, саламатсыз ба? Тыңдап тұрмыз сізді, тікелей эфирдесіз. Сіздерге осы ораза айына бірінші барлығына қабыл болсын деп тілеймін. Әумин. Мен өзім ойыммен бөлісейін деп едім компот жайында. Мен бірақ тосапты өзім ұнатпаймын, бірақ компот жасаған жақсы көремін. Ал сіздің тәсіліңізді тыңдайық. Мен вишня, яғни шиеден, жабайы шиеден жасаған болатынмын. Осы жақын арада әр банкіге мысалы салып, компотқа суды қайнатып, жаңағы қалай айтады, шекер салып қайнатамыз суға. Соны үстіне қиям, шиенің. Солай басып тастадым, сол кезде менде жақсы шықты. Мен бірінші рет жасадым. Яғни қант пен суды қайнатып аласыз да, сосын шиенің өзіне... Иә, үстіне қиямыз банкіге. Қойып қоясыз, иә? Солай қойып қоямыз. Сол кезде вишняның өзінің несі шығып, солғы шығып, табиғи компот пайда болады. Ал мына өріктен, құлпынайдан, таңқурайдан басқа да компоттар жасап көрдіңіз ба? Жоқ, мен бірінші рет осы жақында жасадым өзім. Қай жақтан хабарласып тұрсыз? Мен сізге Ақтөбе облысынан хабарласып тұрмын. Ақтөбелік көрерменіміздің кеңесіне көп-көп рахмет. Иә, шын оп-оңай тәсіл. Қант пен суды араластырып, жаңадай қайнатып, сосын шиенің үстіне, иә, дайын компот. Және де мынау лимон, лимонның өзін де сәл турап-турап суға жаңадай салып, қазіргі кездегі анау неше түрлі нелер бар, араластырып, не істейтін білінбейді, ішкен кезде араластырып жіберсе, ол да бір тамаша компот. Сосын жақында ғана осы ауызашарда таңқурай, яғни малина мен жалбыз мята қосылған. Тосап? Иә, жоқ, тосап емес, компот. Компот жасам. Сонда қараңыз, анау таңқурай тәтті, ал жалбыз сәл мята, иә, қышқылдау. Енді қышқыл тәтті бір тәттісі көбірек, сонда ерекше компот жасалған екен, міндетті түрде соны да жасап көрсек, иә, жасап көрсек. Енді мынау біздің өрік тосамыз. Бұған міне қантын салдым, өрігін салдым, міне цедра деп жаңа айттым ғой, лимонын. Кішкене лимон цедрасын қосамыз. Және де апельсинін. Және апельсинін қосамыз. Бұның да дәмі өте керемет, дәруменге өте бай, әсіресе осын жасап қойып қыстың күн ашқан қандай керемет сенші. Осын ішіндегі дәнегін... Міне, біздер қазір жарнамадан соң қайтадан ораламыз, осы тақырыпты жалғастырамыз. Міне, өріктің ішіндегі дәнегіне шейін салып қайнатуға болады. Әсіресе үйдегі кішкентай балалар таласып жейді қыстың күн ашқан кезде. Кезекті жарнамаға берейік. Экраннан алыстамаңыздар, бізде аздаған жарнама. Қайтадан жалғастырамыз. Я құрметті көрермендер, бұл бүрге таңдаймыз бағдарламасы. Біз сіздермен әдеттегідей дүйсенбіден жұмаға дейін күнделікті тікелей эфирдеміз. Бүгін біз өріктен джем,
және абайлаңыз, қолыңыз ыстық шығар. Және де тосап жасаудамыз, бізге көмектесуге келген Динара ханым. Оған сәл ғана қант қостық, және де лимон цедрасы мен апельсин цедрасын қостық, е? Бізге қайнай берсін. Қараншы қандай иіс, қандай керемет. Осы қатты бұрқылдап қайнау керек пе? Біз бір қайнаттық, енді қазасын жай қоямыз. Жай қойып қоямыз. Мынау жай тұрғыз астында, е? Міне, қолыңызда, мынау шүберек бар, біз арнайы көрермендерге бай көрсетейік. Ай, міне, қайнап жатыр біздің тосабымыз. Мынау біздің джем. Міне. Жақсылап тұрық, біз оны блендермен жаңадай үгітіп, жаңадай несеп алдық, айналдырып алдық, е? Қант қостық, міне джем бізде дайын болып келеді. Се тұрсын кішкене, сәл қойып қояқ. Ал енді мынау тосаптың ішіне сәл дәнегінде қосып жібердік, е, Динара? Иә, дәнегінде қосып жібердік, міне ол дәнегі де пісіп, арасында жүр. Балаларға да ұнайды екен. Хабарласқан көрермен бар, тыңдайық. Келіңіз, Динара. Сей берсін. Алло, сәлематсыз ба, тыңдап тұрмыз сізді. Қайырлы күн. Алло, саламатсыз ба? Иә, тікелей эфирдесіз. Аха, бірге таңдаймыз бағдарламасы. Құлағымыз сізде. Бүгін бізде пеште өзіңіз көріп отырғандай тосаппен джем жасалынып жатыр. Сіз үйде қандай тосаппен джем жасайсыз? Сұрағым бар еді. Мынау тосапты өрікті бір күн бұрын қантын салып қою керек пе? Әлде қантын салып бірден қайната берсе болады? Иә. Үйде көбінесе қандай тосаптар жасап тұрасыз әпке? Иә, осы өріктен, құлпынайдан жасаймыз. Балаларыңыз нені ұнатады? Иә. Иә. Рахмет сұрағыңызға. Иә, бір күн бұрын қойып, қайнатып қоюға, бір күн бұрын қатын салып, езіп қоюға болады. Ол кезде бірақ айтатын бір жағдай бар, тосап шынымен де езіліп, кәдімгі өрік екен көрінбей қалып жатады, бір күн бұрын қойып жатсақ. Ал егер бірден осы қайнатып жатсақ, міне өзі кәдімгідей толық-толық болып езілмей, қантқа әлі ол өзінің суын бермей, өзін-өзін қалпында сақтап қалады. Сол ғана ерекшелігі бар. Доп-домалақ болып. Иә, доп-дома. Ал басқа уақытта егер бір күн бұрын салып қоямын десе, ол да болады. Бірден қайнатамын десе, ол да болады. Онда дұрыс айтасыз, анау қант сулы бойына сіңіп, езіліп кетеді ғой. Езіліп кетеді. Оны бір қайнатқан кезде ол езіліп, қайсысы кішкене джемге де ұқсап жатады, шыны керек. Ал бірден қайнатып жатсақ, міне ол өзін бойына әлі қантқа жібермей, өзін өрік екен, өз қалпында ұстайды. Сол ғана айырмашылығы бар. Түсінікті. Қонағымыз хабарласқан, тағы да көрерменіміз бар, тыңдайық. Алло, қайырлы күн. Сәлематсыз ба, тыңдап тұрмыз сізді. Сәлеметсіз бе, мен өте қуаныштымын қосылғаныма. Иә, тікелей эфирде. Мына тосап жөнінде бір мәлімет берейін дедім. Қолыңызда көрейінші, ыстық болмасын. Жоқ, бұл қандай кеңесіңіз бар? Мынау осы тосапты, мынау нелердің, лимон, нелерді қоспастан әр жемістің өзінің дәмімен істеген өте керемет шығады негізінде. Мен оңтүстіктен хабарласып тұрмын, бізде жемістің барлығы пісіп тұр қазір. Сіз анау нені әлгі цитрустар нелер бар ғой жаңағы, лимондардың цедраларын сіз отдельно өзін жапсаңыз, қыстың күні қоссаңыз болады негізінде. Сонда әр жемістің вареньяның дәмі өзінің дәмімен керемет шығады. Қыстың ашқан кезде бөлек былай жасаңыз болады де, ол да болады. Жарсын былай жаса да болады, жарсын қосып жаса болады, жасамайым деген кейбірдер болады, цитрусын атпай жататын, аллергиясы болып жататын, отбасылар да болады. Ондай кезде әрине оның қосудың қажеті жоқ. Жоғары адамдар мысалға цитрусты мүлдем қолданбайды. Иә, онда қажеті жоқ. Кейбір отбасылар да болады, қанты көп мөлшерде болмайтын, ол кейбіреу қанты аз ғана қосып, білінер-білінбес қатты қайнатып жататын отбасылар да болады. Әр отбасы өзіне ұнайтын қасиеттеріне қарай солай қосуға болады. Әр адам өз еркісінде. Иә. Түрлендіріп жасауға да болады, сол қалпында қалдыруға да болады. Жаңа да мысалы үшін өзіңді айтып жатсыз, жалбыз қосылған деп. Шыны керек, оны да жасаған келіп тұр, сізде естіген екен, өзімде қызығушылығым артып кетті. Енді шын мәнісінде өзімде көрген кезде таң қалдым. Енді сәл алсақ бола ма? Құя берейік енді. Иә. Сіз болады ақ. Болды ау деймін. Біздің джеміміз уже болды. Иә. А джем болды. Жақсы, джемді сала беріңіз. Ай, біздің джем дайын болды.
кішкене біз оны тоңазытқышқа салып қою қажет секілді, иә? Салқында болып тұру үшін. Негізі кеңес беруші едім, бұл енді бізде кішкентай мөлшерде тұр ғой. Суытам деп тоңазытқышқа негізі ыстық заттар салуға болмайды. Тоңазытқышымыз дұрыс жұмыс істемей қалуы мүмкін болашақта. Сондықтан да екіншісіне сала беріңіз. Сондықтан да ыстық кішкене ғана салсаңыз болады өзі. Динара, ананда сала беріңіз. Қазір. Иә, осы ретте мен ақпарат айтқым келіп тұр. Сіз сала беріңіз. Біздің тосабымызбен джемнің өзі де дайын болды. Міне көріп отырғандай. Иә. Ақпарат айтайын, тосап езіліп кетпес үшін оны қайнататын ыдысына назар аударыңыз. Алюминий, болат ыдыстарға қарағанда жез ыдыстар дұрыс. Ол тосаптың түсі мен дәмін, иісін қалпында сақтай алады. Ал тосап қайнатқанға кермек су пайдаланбаған жөн. Тосап әбден суымайынша банкілерді жабуға болмайды. Өйткені қақпақтың асты буланып, сулана бастайды. Су тосапқа тамшылап, ашылып кетеуіне де себеп болады. Сосын жаңағы банкі жапқан кезде ыстықтай салған несін ақпарат айтып жатырмын ғой. Сізде оны жақсы білетін шығарсыз деп ойлаймын, Динара. Сосын банк жаңағыдай қақпағы көтеріліп, атылып кетеді. Сондықтан сәл суғанын күтеміз. Иә, дұрыс. Сол жерде айтып өткім келіп тұр. Ыстық кезінде суытам деп холодильникке тоңазытқышқа салуға болмайды. Өйткені тоңазытқышқа ыстық заттар салуға болмайды. Болашақта тоңазытқыш жұмыс істемей қалуы мүмкін. Оны да қадағалау керек. Суған күтеміз. Иә, күтеміз суғанын. Міне, тосабымызбен джеміз өте дайын. Джем өте таптырмас негізі. Тәттілердің бірі. Бәліш жаса жіберсеңіз де, жаңада кішкентай тәтті тоқаштар жаса жерсеңіз, ішіне салып ора жерсеңіз де қандай керемет таптырмас шынымен де. Келесі аптада алдыңыз ашық кезде тағы да келіңізші. Осы тосаппен жақсылап тұрып шай ішейік сонда. Міне, біздің тосаппен джем таптамаша болып тұр. Керемет. Үйге міндетті түрде жасаңыздар, қыздар. Сізге көп рахмет, Динара. Сіз иісін қараңызшы қандай керемет. Кеңес беруші едім, міндетті түрде цитрусқа несі жоқ адамдар болса, апельсин мен лимонды қосып жасап көріңіздер, өте керемет. Бір жыл былай жасаңыздар, бір жыл былай жасаңыздар. Қыз келіншектерге айтушым, түрлендіріңіздер, көбейтіңіздер, бір нәрсемен шектелмеңіздер. Рахмет кеңесіңізге. Алла разы болсын. Отбасыңызға тек қана жақсылық тілеймін, Динара ханым. Сұлу болып жүріңіз қашанда. Көп рахмет. Бір минуттан соң біз тюрбан тігіп үйренеміз. Арнадан алыстамаймыз. Бізбен бірге болыңыздар. Я, құрметті көрермендер, бұл бірге таңдаймыз бағдарламасы. Біз сіздермен әдеттегідей тікелей эфирдеміз. Бағдарламаны жалғастырайық. Ерекше сәнді бас киімнің бір түрі, ол мынадай әдемі тюрбан. Ол жазда аптап ыстықтан қорғайды, ал қыста жел мен суықтан сақтайды. Тюрбанды мойынға тағатын көлемді әшекелер мен үйлестіру ерекше сәнде. Тек өзіңізге жарасатын түс пен мата түрін таңдап алу қажет. Ал нәзік жандыларға ол әдемілік, биязылық сыйлайтын бұл бас киімді бүгін тікелей эфирде тігіп үйренеміз. Ол үшін ортаға арнайы маманды шақырайын. Нағыз таптырмас ерекше тақырып болғалы тұр. Индира Оспаналиева келіп отыр екен. Тігінші. Индира, қайырлы күн, сәлематсіз ба? Қош келдіңіз, Индира. Түрлетіңіз, көңілгеніңіз қалай? Жақсы. Қандай әдемі үстіңіздегі костюміңіз? Өзіңіз тігіп алдыңыз ба, Индир? Жоқ. Сондай ерекше сізге жарасып тұр. Индир, өзіңіз басыңызға осай тюрбандар, бас киімдер таққанды ұнатасыз, е? Иә. Қандай бас киімдер, тюрбадың қандай-қандай түрлерінің тағасыз? Мен онша көп тақпаймын, бірақ басқаларға тағуға кеңес беремін. Жасап жүресіз? Жасап беремін, иә. Қандай түрлерін жасайсыз қазіргі кезде, жазда? Қазіргі кезде жақсы гипюрдан. Гипюрдан? Жазға қазірге. Сосын мынау шелк деп қой, итальянский шелк. Жібек матасынан. Хабарласқан көрермен бар, тыңдайықшы. Сосын осы тақырыпты жалғастырамыз. Алло, қайырлы күн, сәлематсыз ба?
ерекше екен. Сәлеметсіздер ма? Мен Тараз қаласынан қоңырау шалып тұрдым. Жаңағыдай қысқа шашты қыздарға жаңағы қандай тюрбан жарасады? Сол. Қара шашты. Қара шашты жоқ, қысқа. Қысқа шашты қыздарға. Иә. Yeah. Сізде қара шашты деп естідіңіз ба? Мен де солай естідім. Қысқа шашты қыздарға бәрібір ішіне салып қояды ғой шаштарын. Бала береді, қандай қайсысы ұнайды соны алады. Қысқа шаштарға меніңше сәл шашының шығып тұрған көріну үшін мынау жақсы келетін сияқты осы. Иә, беріңізші. Сол әдемі екен. Бұл мозах стилінде деп айтады. Қандай стиль? Мозах. Моза. Мадмуазель деген кезде моза сияқты. Енді білмеймін өзім тюрбан. Аса. Сәл көтеріп қояды, былайдан. Жасай көтеріп. Енді осындай тюрбандарды қазір тігіп үйретеміз. Және де, мынау біздердің басымыз Европаның қыздарында емес қой басымыз көтеріліп тұрмайды. Сондықтан жаңағы мынау төбеміз сәл көтеріліп тұру үшін қандай тюрбан болған дұрыс? Тюрбан емес, оның ішінен бір не кию керек, бион беретін енді. Шашын жоғары көтеріп, солай. Болмаса ішіне не кеді, андай. Қалай дейді, бір губка дейді ма, сондай. А, онда тігуге болады, резинка, иә, резинка соны киіп, сосын сыртынан кеді. Жақсы, ендеше қазір бастаймыз ба? Қай түрін жасаймыз? Мына мына түрін алып келдім, мына мынадай түрін. Және де тюрбанды әр түрлі тастармен әшекелуге болады. Мынада тюрбан ба? Мынада тюрбан, аха. Бұны қалай кет? Бұлай келетін тюрбан. Мен манекеннің басын ұстап тұрайын, сіз көрсетіңіз, асықпай көрсетіңіз. Міне, бірінші кейдік. Бұлай кейініп, сосын бұны көбінесе үлкен апалар жақсы не қалады, орамал тақпай, сұлай үстіңгі жағынан гүл бірдеңелер жіберсе болады, иә? Бұл жерге иә, бір жақсы брошка тағып қоюға болады. Түреуіш. Иә. Бұны да өзім жасаған. Түреуіш ма? Ерекше қыздар, өздеріңіз көріп отырсыздар. Міне, ал енді алсаң, мынау артқы жағы былай шешіледі екен. Мына жерінде размері не қалады? Былай бұраса қысуға болады, болмаса ашуға болады. Размер осылай. Қалай айтады, регулируется дейміз. Қандай матадан жасалған? Мынау? Парча. Парчадан. Жақсы. Енді біз қазір... Қазір жасайтын матамыз. Иә. Бұл креп шифон деген мата. Креп шифон. Оны қалай бастаймыз? Ең бірінші, бізге қанша метрлік матаға жет? Бізге жарты метрдің жартысы, ол болады 25. 25, ені 25 метр. Ұзындығы? Ұзындығы 1,5 болады. 1,5 метр. Ал? Осыны ұзын мен екіге былай... Қақ ортасынан. Қақ ортасынан. Біз қайымына түрін жасаймыз ол қазір, е? Көп. Аха, көк түрін. Іші аккуратна болу үшін, онда көп неғылма көрініп тұрмас үшін екіге етіп. Және басымызды алайық. Басымызды, иә, өлшеп аламыз. Аха, екіге былай байлап, және былай бастап. Бірінші ана түйреуіштермен түйреп алайық, сосын машинкамен жүргізе саламыз. Қазір міне көрермендерге жақсылап көрсетейік, сіз қалай байладыңыз? Міне. Алдын мынандай істейміз қазір. Міне, біз 25 сантиметр ені, ал ұзындығы 1,5 сантиметр. Енді оны байлаймыз. Байлаймыз, былай байлап аламыз. Адамның басы размерлері әртүрлі болады. Негізі стандарт сол 56. 56-57 стандартты размер. Кейде ренжейді, неге кішкентай алып тығып қойдыңыз деп. Сосын? Мынаны былай алып келеміз. Мынаны былай алып келеміз, мына жағыны. Тасыңыз сәл шығарып сөйлеңіз, сендер де, иә? Мына жағын былай алып келеміз. Бірінші жағын, бір-біріне айқастырып, екінші жағын былай алып келеміз. Астыңғы жағынан. Соны сосын теріс жағын алып тігеміз ғой. Арғы бетінен, иә, астынан отырып тігеміз. Дұрыс болды ма? Мына жерін тігеміз, және мына жақтарын тігеміз. Сонда міне осы. Мына мата қайда қалады? Мына артық матаны қайда жібереміз? Мына бәрі ішіне кетеді ғой. Былай ішіне қарай кетеді. Ішкі жағына салып тігіп жібереміз, иә? Аккуратно былай тігеміз, бас ішіне. Ал енді
басы сәл қысқа болып қалса, оны қалай ұзартуға болады, кеңейтуге болады? Негізі бірінші басын өлшеп алу керек. Басымыз бай өлшенеді. Астынан бай жоғары қарай өлшенеді. Астынан бай өлшеп аламыз. Осын материалымызды да өлшеп. Білмеймін, маған жараспайтын секілді бұндай көтермендер. Және де оны әртүрлі ленталармен, тастармен әшекелуге болады. Мынандай бір әдемі гүлдері бар екен жағында. Міне, өздеріңіз көріп отырсыздар. Ленточная вышивка. Мына бір үлкен болып тұрған жерін қайда жібереміз? Бұл ана үлкенде шаш болса, шаш ұзын қыздар болса, мына жағына істесе, соның ішіне кетеді. Ерекше. Шығыс хан шайымы секілді. Осындай тюрбандарды тігіп үйренеміз. Қыздар сұрақтар болса, 55-37-76 байланыс нөмірімізге телефон шалсаңыздар болады. Индира барлық сұрақтарыңызға жауап береді. Осы ретте ақпарат айтып өтейін. Басқа тюрбан байлап, әшекемен көркемдеу арқылы салтанатты кешке қонаққа бара аласыз. Ал тюрбан үшін ені де ұзындығы да 90 сантиметрлі мата дәлгеледі екен. Матаны орап, екі шетінен оны алыңызда желке тұсыңызға қойыңыз. Екі шетін алға қарай тартып, ұзындығы бойынша тегістеңіз. Ал маңдай тұсында айқастырып, екі шетін, мына өздеріңіз көріп отырғандай, артқа желке қарай тартып қойыңыз. Және желке тұсын түйіп, бос шетін мата бүрмесінің астына тығып тастауға болады. Бұл тюрбан байлаудың ең оп-оңай тәсілі. Осылай болады, тігуге бастайын ба? Міне, біз жағына ұзындығы 1,5 сантиметр, ені 25 сантиметр. Оны екіге бүктеді де, өзіңіздің басыңызбен сәл көтеріп маңдайды. Қазақта ешқашанда маңдайын жаппаған. Жарқырап тұрған маңдайды ашып тұру керек деп ойлайын кішкене. Былай ашып. Қиылған қасы, жарқыраған маңдай көрініп тұрған, әдемі көрінетін секілді. Сондықтан сәл маңдайыңызды ашып, біріне-бірін қиғаштап ішін басып жаңағыдай, енді қазір теріс жағын біз көрсетейік көрермендерге, оны тігеміз. Мына жағына тігеміз. Оп-оңай тәсіл. Басқа тәсіл. Бастай беріңіз. Мұнда қызыл жіп болып тұр. Мына түрлері қалай деп аталады? Мына жібек матадан жасаған. Бұл да осындай қазақ стиліндегі. Мынау жай материалды төртке төрт бұрышты қылып, екі шетін астын жиырып, мына жағын жиырып алып келген. Бұл осы алдында бір төрт бұрышты қылып, иә? Ені мен ұзындығы қанша болады бұның? Бұның ұзындығы 40 сантиметр болады. Ені? Ені бастың размеріне байланысты. Бастың размерімен алады да. Екі жақтан тігеді. Өздеріңіз байқап отырсыздар. Екі жақтан біріп тігеді де. Бұл байтасы. Алдына брошқа қоя саламыз. Бісмілі. Басымыз емейді. Мен басым өзі кішкентай секілдеді. Жоқ, сектор. Кішкентай сіз тіге беріңіз. Осындай бір әйтер. Тюрбандарды неге өзіміз тігіп алмасқа үйде, қыздар? Не болмаса, қазіргі кезде тіпті күннен қорғайды, басыңызға ыстығы өтіп кетпейді. Индира, тұрсыз ба машинкаңыз? Істеп тұр ма? Және қазіргі кезде сәнге айналып деп айтуға болады. Ұзын көйлектермен, әдемі тіпті тізеден төмен түскен көйлектермен қазіргі кезде қыздар әдемі қылып тюрбандарды тағып алуға болады. Индира, сіз келе қойыңыз, бері көрермендерге көрсеттік. Беріңіз. Қыздарға түсінікті ғой деп ойлаймын. Еп, оп, оңай тәсілдерін айтып өттік. Сізге тек қана шығармашылық табыс тілейміз. Ал енді осы бір тюрбанның бағасы қанша тұрады? 4000-нан жоғары. 4000-нан жоғары. Тапсырыс берсек болады. Әлеуметтік желіңіз бар? Бар, бар. Міндетті түрде қызға тапсырыс береміз. Көп-көп рахмет. Құрметті көрермен, бұл пайдалы кеңестерді kasterk.kz сайтынан қайталап тамашалай аласыздар. Ұлттық арнамен бірге болыңыздар. Болашаққа бағдарымыз айқын болсын. Бақытты күндеріңіз, сәттеріңіз көп болғай. Біз сіздерді жақсы көреміз.